Топан-судан зардап шеккен тұрғындарға өтемақы төлеу жөніндегі арнайы комиссия құрылғалы 3897 өтініш келіп түскен. Нәтижесінде 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлемді 3443 отбасы алған. Аталған жандарға аударылған ақша көлемі 1,2 миллиард теңгені құрайды. Сондай-ақ 400-ге жуық үй тексеріліп, 148 баспанаға бағалау жұмысы жүргізілсе, 23-ші қалпына келтіруге жарайды деп танылған. Қоса кетейік, облысқа республиканың түкпір-түкпірімен Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан сияқты көрші елдерді қоса алғанда, 1,5 тонна гуманитарлық көмек жеткізілген.